Өзіңе өзің сен алмасаң, жұрт саған қалай сенбек? Астан да адамнан да аттап өтпе. Жақсы адамның сөзі де, ойы мен ісі де ізгі. Дарынды немесе лайықты адамның өсуіне кесе көлденең тұрма. Алдау арбау арқылы қызмет бабында өсуге тырыспа. Өзің түзел, сонан соң өзгені түзе. Жалығу мен тарығу жаныңның терезесі мен есігі. Су дүниедегі ең жұмсақ, ең әлсіз нәрсе. Бірақ қатты да берік затты жеңуге келгенде, әлемде оған тең келер ештеңе жоқ. Өнер мен сауда-саттыққа кедергі болма. Өзіңнің өтінішіңді орындамағандарға өшпенділік жасама. Өзендер мен көлдердің жүздеген тау бұлақтарынан су жинайтын себебі, олар бұлақтардан төмен орналасқан. Осының арқасында олар барлық тау бұлақтарын уысында ұстайды. Сол сияқты жоғары тұрғысы келген данышпан өзін төменге қояды. Адамдарды соңынан ерткің келсе, олардың соңынан жүр. Бар екендігін адамдар байқамайтын көсемдер ең жақсылары. Мәрт халық соғыс отынан әрі жүруге тырысады. Өз мүмкіндігінен хабары аз адам қауіпке ұрынуы мүмкін. Су жұмсақ әрі нәзік болса да, тауды қопарып жіберуге де күші жетеді. Көп білсе де өзін ақылды етіп көрсетуге тырыспайтын жігіт мақтауға лайық. Көп білемін деп кеуде соққан адамдар әдетте нәтижеге жете алмайды. Арлы жігіттің киімі нашар болса да, кеудесі алтын болады. Ақылды жігіт жұртқа жақсылығын шашып жүрер, және қылған ісін көпке жайып мақтанбас. Өз ойларыңызға мұқият болыңыз. Кез келген іс ойдан басталады. Адамзат баласына келетін кез келген ауыр қайғы болмашы нәрселерден басталады. Ұлы істерде осы секілді кішкентай жұмыстан бастау алады. Сабырлық жақсылықтың қайнар көзі. Шындық дауысы құлаққа жағымсыз. Адамдардың заңы жақсылық құру және ұрыс даудамайдан аулақ болу.